Жаңа ауыл ауылы 1932 жылы Қарағай ауылынан бөлініп, қазіргі ауыл тұрған жерге қоныстанған. Малға да, жанға да қолайлы мекен. Жаңа ауылдан социалистік еңбегерлері, еңбек ардагерлері, Ұлы Отан соғысының ардагерлері шыққан, алдымен соғыс ардагерлеріне арналған аллея ашылды. Сіздердің бірліктеріңіз, сіздердің осындай берекеліктеріңіздің арқасында елді мекен тұр. Өзіңіз білесіздер ғой енді. Жасыратын жоқ. Басқа қайындар тұрған жерлерде мұндай береке, мұндай жағдай жоқ. Міне, шатырлар түзілген, еңсесі биік үйлерді көріп тұрмын. Техника кіріп тұр міне, жаңа техника екі жақтан да кірген. Елдің өсу, елдің Жаңа ауыл өзімнің туып өскен елім осы. Мына жерде Ұлы Отан соғысы кезінде мына жердегі қалың орман болатын мына жер. Жолға трассаға дейін. Соны бүкіл еркек адамдар соғысқа кеткеннен кейін әйел адамдар соны ер адамның жұмысын істеп, соны отын жағу керек, пеш жағу керек. Соны осы жерде таза қып қойған. Ауылдың 90 жылдық мерейтойына республиканың түкпір-түкпірінен сыйлы қонақтар келді. Дүбірлі бүткен тойға жайылған дастарханнан жасты, кәрі де дәм татты. Думандатып ән салып, бір-бірін мерейтоймен құттықтады. Ұлттық ойын, спорттық жарыстар ұйымдастырылды. Ауылдың халқын азайтпау керек. Ауылдың халқын көбейту керек. Жаңағы осында осы елде жұмыс істеп жатқан өндіріс, туо Ауыл крестьянский хозяйство деп айта берейін енді. Сол бауырларымыз еңбектеріңіз жемісті болсын. Елді ұмытпаңдар, халықты ұмытпаңдар. Олардың осы жерге деген, осы өндіріске деген олардың салмағы орасан. Сондықтан солармен бірге болсаңыздар, сіздердің де еңбектеріңіз жанат, жемісін көресіздер. Қазақылықтың қаймағы бұзылмаған мекенде бүгінде 30 түтін бар. Көшіп кеткен ағайынды туған жерді еске алып, ел жаққа жиі келіп тұрады екен. Жансұлу Жинқұл, Дархан Мыжбаев, Рахат Жұмабек, Көкше ақпарат.